Ертіс баян өңірі таңға жайып табиғатымен, киелі жерлерімен ерекше. Сонау Қытайдан басталатын Ертіс өзені де Павлодар қаласының жағасында. Елдегі ең ұзын 8 шақырымды құрайтын жағалауда металлургтер шаһарында. Индустриалды өңірдің інжу маржаны жайында тілшіміз сабақтап айтады. Ертістің оң жағасында орын тепкен қазғонақ табиғи ескерткіші. Ашық аспанасындағы мұражайда әлемге танымал палеонтологиялық жануарлардың сүйек қалдықтары табылған. Бұл жаналықты Мәскеу палеонтологы Юрий Орлов 1928 жылы ашқан. Кейін 1929-1930 жылдар аралығында қазба жұмыстары жүргізілді. Осы екі жыл арасында жүргізген қазба жұмыстары нәтижесінде Москваға 10 вагон сүйектер жіберілді. Қазір бұл табылған олжалардың негізінде Москвада палеонтологиялық институт бар. Осы ғалым Юрий Алексеевич Орловтың есімімен аталған. Өйткені ол кезде Павлодар облыс орталығы да болған жоқ. Осында бұндай палеонтолог ғалымдар да болған жоқ. Соны зерттеу үшін осы гипарион фаунаны толығымен зерттеу үшін сол Москваның атақты ресей академиктері, зерттеушілері айналысқан. Жағалаудың жалғасы Ертіс өзен порты 1862 жылы Павлодарға омбы қаласынан алғашқы пароход келген. 1880 жылдан аймақта өзен транспорты қарқынды дамып, Ертіс бойынан Ресей еліне тұз тиеген пароходтар жүре бастады. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарына омбы Семей қаласында теплоходтар, Беларусь деген ракеталар жүретін. Осыдан Павлодар қаласынан Семейге дейін 10 сағат теплоходпен жүретін, қайтада да Семей, Павлодар сондай апта сайын теплоходтар жүрген. Павлодар қаласының ең көрікті жерлерінің бірі орталық жағалау. Жылдың әр мезгілінде де бұл жерге жиналатын халықтың қарасы қалың. Салауатты өмір салтын ұстанатын тұрғындар күнін осы жерден бастайды, спортпен шұғылданады. Қала меймандары үшін мерекелік шаралар да жиі өткізіледі. 2018 жылы Ертіс жағалауы бойында ашылған Ертіс променад еліміздегі ең ірі сахналардың бірі. Бұл жерде әлемге әйгілі әртістермен қатар қазақ эстрада жұлдыздары жаз бойы өнер көрсетеді. Мәдени кешен бүгінгі таңда Павлодар қаласының тұрғындары мен қонақтарының ең сүйікті демалыс кешеніне айналған. Концерттік бағдарламамен қатар әр демалыс күндері кішкентай бүлдіршіндер үшін мультоптамалар, ал кешкі уақытта отандық фильмдер ашық аспан астында көрермендерге ұсынылады. Бүгінгі таңда Қазақ фильм киностудиясымен келісімшарт жасалып жатыр. Олар бізге 500-ге жуық кино туындыларының тізімін берді. Қазір соларды саралап, біздің қаламыздың тұрғындарына қызықты дейтіндей киноларды осы үлкен экраннан көрсете аламыз. 20 мамыр күні орталық жағалаудағы Ертіс променад 2023 маусымы басталады. Облыстық өнерпаздармен қатар Ерке Исмахан, Рай мен Еркеш Хасен өнер көрсетеді. Мөлдір Сағидолла, Айбек Азиз, Ертіс ақпарат.